Ал Алматыдағы ботаникалық бақта жылдар бойы баптап келген сирек кездесетін 100 түрлі тропикалық өсімдік бұл қыста үсіп қалды. Себебі жылжайдың күрделі жөндеу жұмыстары аяқталмаған, 2 жыл бұрын басталған нысанның құрылысы бұл да тоқтап тұр. Толырақ алматылық әріптесім Айдана Қуантхан тарқатсын. Биыл жылыжай 20 градус аязда ашық қалған. Мамандар тропикалық өзімдіктер мұндай температураға бейімделмегенін айтады. Олар былтыр 6 ай қыста тек қаңқасы тұрғызылып, жан-жағы қаңырап қалған жылыжайды күн сайын өздері жылытып, өзімдіктерді сақтап қалуға тырыстық дейді. Начало реконструкции у нас было. Оранжерея құрылысы басталған кезде біздің коллекциямызда 500-ден астам өсімдік түрі болған. Қазір 100-ден астамы үсіп қалды. Олардың ішінде 60-80 жылдық өсімдіктер де бар. Енді оларды қалпына келтіре алмаймыз. Кейбіреулерінің тұқымы коллекциялық қорда бар. Жерде тұрған өсімдіктер аман қалды, биік өскендері суыққа шыдамады. Ұзындығы 20 метр болатын мына пальманы мамандар арнайы жабын жауып, екі қыс суықтан аман сақтап қалыпты. Себебі мұндағы өсімдіктерге кемінде 18 градус жылылық керек. Ал егер жағдай осылай жалғаса берсе, 80 жылдық пальма келер жылы үсіп қалуы мүмкін. Нысанды қайта жөндеу жұмыстары шақ компаниясына берілген. Келісімшартқа сәйкес құрылыс 2022 жылы басталып, бір жылдан соң аяқталуы керек. Миллиард 43. Оранжереяны жөндеу жұмыстарына 1 миллиард 43 миллион теңге бөлінді. Оның 500 миллионға жуығы игерілді, қалғаны бюджетте қалды. Құрылыс компаниясы жылыжайды уақытында тапсырмаған соң біз сотқа бердік. Сот шешім бойынша оларға нысанның жұмысын аяқтау міндеттелді. Ал шақ мердігер компаниясының өкілдері құрылыс материалдары қымбат, бөлінген қаржы жұмысты толықтай аяқтауға жетпейді деп қысқа қайырды. Бюджеттен бөлінген қаржы аз. Біз қайта жобалық смета жасап жібердік, бірақ ақша қарастырылмайтынын айтты. Біз инвестор тартуға барынша тырыстық, алайда шақ компаниясы қара тізімде тұр. Ал ботаникалық бақтың заңгері, егер мердігерді қайта таңдайтын болсақ, бұл процесс ұзақ уақытта алуы мүмкін дейді. Ендігі жұмыста спонсор табылса, сол спонсордың өз ақшасына ол деген ары қарай мына объектін аяқтап берсе, басқа құрылыс компаниясын жалдап, біз мемлекеттік сатып алу арқылы оны қайтадан сатып алу үшін біріншіден ол көп уақыт кетеді. Екіншіден мына біздің сметалық құжаттамамыз 3 жыл өтіп кетті. Оны қайтадан біз жасауымыз керек, оны қайтадан экспертизадан өткізуіміз керек. Тамыз айына дейін демеуші компания табылса, жылыжайдың құрылыс жұмысы басталады. Бірақ жоба өте күрделі, тәжірибелі мамандарды қажет етеді. Сондай-ақ тағы қанша жылға созылары белгісіз. Ал мұндағы сирек кездесетін өсімдіктердің алдағы қыстан аман шығарына ешкім кепіл бермейді. Айдана Қуантхан, Ержан Жаңбырбай, ұлттық арна, Алматы.